Есебімізді бастаймыз. Ыдыстың мына жағы ашық, демек бұл жерде атмосфералық қысым бар. Бұны 100% білеміз, 100% сенімдіміз. Енді бірінші нүкте оң жақтан бастаймыз. Ол H1 деген тереңдікте, R1 деген көк сұйық. Мына тереңдікте, осы тереңдіктегі су тарапынан қысым бар және оның үстіндегі атмосфералық қысым. Деп қосамыз, сол кезде ол осы деңгейдегі. Yani birinci nüktedeki kısım payda bulat. Onu yazamız. P1 ten boladı P0 kosulgan R1 RH1. Şimdi birinci nüktenin sol jağına qaraymız. İkinci nükte birinci nüktenin üstünde yani osınday biyiklikte tur. Demek ikinci nüktedeki kısım қосамыз оған мына тереңдіктегі су тарапынан пайда болатын қысым R1 J H3 тең болады бірінші нүктедегі қысымға. Бірінші нүктедегі қысым, екінші нүктедегі қысым қосылған арасында 2 мен 1-дің арасында су бар, көк түсті су, R1 деген тығыздығы бар, және соның тарапына әсер ететін мынандай қысым қосымша. Al P1'de biz anıqtap koyduk. Mine üstündeyin kolanamız. P0 kosulan R1 J H1 ol P1 ten boladı. P2 plus R1 J H3 demek P2 ten boladı. Mına bölüge minus mına bölüge. Mına jerde R1 J'ni birden jaqşı aşarsak bolat. H1 minus H3 ol ikinci nüktedegi kısım. Енді мына өте маңызды. Мына жерде бізде бір белгісіз бір газ бар. Ауа да болуы мүмкін. Ал, яғни сұйықтық емес. Ал газ болған кезде газдың барлық жерінде қысым бірдей. Мына жерде қысым P2 біз оны анықтап қойдық. Демек мынаның барлық нүктесінде қысым P2-ге тең. Барлық жерінде. Газ сондай. Демек P5 тең болады P2. Және P4-те міне судың мынау су болсын, сұйықтық болсын, сары түстің. Ол соның бетінде тұр. Яғни мына ауаға, мына газға тип тұр. Демек ол жердегі қысымда P2-ге тең. Яғни 5-ші нүкте, 4-ші нүктеде қысымды біз анықтадық. Енді 3-ші нүктеге келейік. 3-ші нүкте қараңыздар. Оның үстінде 4-ші нүкте бар. Демек 3-ші нүктеде қысым ол 4-ші нүктеде қысым қосылған сары түсті сұйықтықтың тарапынан әсер ететін қысым ол тығыздығы және тереңдігі. Міне. R2 J H2. P4 ол P2-ге тең, ал P2 бізде белгілі. Демек P3 тең болады P4, яғни ол P2, яғни мынау R1 J H1 - H3. 3 қосылған мына бөлігі R2 J H2 бұл 3-ші нүктедегі қысым.